Еңбек бәрін жеңбек. Әлемде сан мыңдаған мамандық бар, бірақ маман тапшы. Жұмыс берушілердің жүйкесін жұқартқанда осы жағдай 2019 жылдың алғашқы 6 айының қорытындысы бойынша еңбек нарығында күзетшілерге 4400-ден аса бос орын тіркелген. Ал еңбек ресурстарын дамыту орталығының мамандары бұл көрсеткіштің былтырмен салыстырғанда едәуір азайғандығын айтады. Қазақстанның электрондық еңбек биржасында осы жылдың 3-ші 90-ның қорытындысы бойынша күзетшілер ең тапшы мамандықтардың көшбасшысы болып тұр. Осы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша еңбек нарығында 3300-ден астам күзетші жұмыс орны бос қалған. Ал күзетшілердің жалпы бос орындар санының 1/3-і екі өңірге тиесілі. Айтарлықтай, ол Қостанай облысында 1050 бос жұмыс орны, Нұр-Сұлтан қаласында 1034 бос жұмыс орны бар. Былтырғы жылы күзетші мамандығына 3953 бос жұмыс орны болған. Бұл биылғымен салыстырғанда 600-ге жуық жоғары көрсеткіш. Бір қызығы, Шымкент қаласында, Нұр-Сұлтан мен Қостанай қалаларындағыдай күзетшілерге деген сұраныс жоқ. Себебі бұл қаладағы ең тапшы деген 25 мамандықтың тізіміне күзетшілер қауымы енбепті. Ал 15 жылға жуық күзет жазуы бар қызметтік киімін басқа мамандықпен алмастырмаған Нағашыбай Нұржанов өз жұмысының артықшылығын былай баяндайды. Мен осы күзет қызметінде істегелі 10 жыл болды. 20 шақты әріптесім бар. Ең үлкені 60-та, ең жас кішісі 25 жастарында. Көп кісілер ойлайды, бұл жұмыс негізі пенсиядан шыққаннан кейін істелетін жұмыс деп. Мен ол оймен келіспеймін. Негізгі бізде істеп пенсияға шығып жатқан кісілер бар бұл жұмыста. Күзет қызметінің бір жақсы жері, бір күн істеп, екі күн демаласыз. Екі күн демалған кезде жаңағы үйде күнделікті тірлік жұмыстарыңызды да бітіріп, шаруаларыңыз бітіп қалады екі күнде. Үшінші күні қайтадан жұмысқа келесіз. Аталған кәсіптің қиындығына төзіп, қадіріне жету әркімнің қолынан келеді. Тек жалған намыс пен жалқаулықты қою керек дейді Нағашыбай. Айтпесе, күзетші болудың еш әбестігі жоқ. Мен өз басым осы жұмыстан 85 мыңнан жоғары жалақы аламын. 85 мың, 120 мың, 150 мыңға дейін барады. Негізгі кісілердің күзет қызметіне бармау себебі жалқаулық па деп өзім ойлаймын, өз басым. Өйткені қаншама таныстарыма шақырсам да көбісі әне келем, міне келем деп келгісі келмейді. Сәл қиындық болады енді жұмыста, сол сәл қиындыққа шыдап төзіп бере алмайды. Бірден миллион ала салғысы келеді, ондай болмайды да ғой соны. Арланады көбісі, ұяла, таныстар кездеседі ғой. Бет моншағын үзілетін уақыт болып келді ғой енді. Тағы бір айта кетер жай, электрондық еңбек биржасындағы жұмыс күшінің сұранысы мен ұсыныстарды толығырақ еңбек.кз сайтынан білуге болады. Жұмысыңыз жемісті болсын.